the land property? Yep, I understand the question. So what I'll do is I'll just go through the steps of buying land in Australia so that we can answer that question sequentially. So the first thing about buying land is that farms and farmland is advertised on the open market. Could you repeat again? So farms and farmland are advertised to everyone on an open market. Ауылшаруашылығында қолданатын жерлер мен фермалар, яғни фазендалар, бұл ашық нарықта жарнамаланатын, белгілі жарнамалана алады. That process is managed by a company called a real estate agent. Бұл компания, яғни бұл процесс жеке бір real estate management, яғни белгілі бір компанияның құзырында, яғни фермаларды жарнамалау. So properties will be advertised either at a set price or they will be sold by auction. Жерді жарнамалаған кезде сатудың екі жолы бар. Бірінші, яғни белгілі бір тұрақты бағаны қояды, екіншісі бұл аукционға түседі. So if the property is sold at a set price, the first person who has that amount of money and is prepared to buy it can buy that property from the agent. Яғни сол жерді алатын кісінің ақшасы болса, ең бірінші болып кім келеді, сол ақшаны төлейді, сол кісі жерді ала алады. Жаңағы кешірім сұраймын. Нақты жердің жанында коррупция, бюрократия бар ма, жоқ па? Билік бар ма, жоқ па? Is there any corruption, bribery around the land ownership and the land ownership by government? Yep, so I was just about to get to that. So once you agree to purchase the land, there is no government involvement at all. Яғни сіз жерді сатып алуға шешім қабылдасаңыз, жерді сатып алатын болсаңыз, ол жерде ешқандай мемлекеттің қатысы жоқ. Мемлекет ешқандай, яғни сіз мемлекеттік мекемеге, ештеңеге бара алмайсыз. Мемлекеттің мүлде қатысы жоқ. Because all of our property or all of our farms are advertised to everyone, there is no opportunity for corruption. Яғни бұл ашық нарықтың заңы бойынша бұл барлық адамдарға жарнамаланатын жерлер, сондықтан мемлекеттің қатысы болмағандықтан ешқандай коррупцияға мүмкіндік жоқ. Жақсы. Тағы айтатыны бар ма екен? So is there anything else you wanna say? Мен келесі сұрақ қойын деп едім. So the real estate company that handles the sale charges a commission on the sale to the person who sells the land. Бұларда, яғни бұлайша айтқанда маклерлар сияқты бір компания болады, жерді сататын, ферманы сататын. Сол сатқан компания өзінің үстіне комиссионный проценттерін қосады. And the real estate company handles the transfer of the ownership from the seller to the buyer. Жаңағы компания, жарнамалайтын компания бұл бүкіл құжаттық қамтамасыз етеді, яғни жер сатушыдан жер қабылдап сатып алушыға дейінгі бүкіл процесті солар қамтамасыз етіп, солар өз қызметтерін атқарады сол жерде. So if I'm selling the land, I have to pay the real estate company for them to sell the land. Егер мен жер сататын болсам, мен жаңағы ортадағы делдал компанияға ақша төлеймін, яғни менің жерімді сатуға шығарып беріңіздер деген. If I buy the land, I don't have to pay the real estate company. Егер мен жер сатып алатын болсам, жаңағы делдал компанияға барып, мен жер сатып алам деп, оған үстіне комиссионный ақша төлеймін. Кәдімгі риэлтор ғой. Риэлторға барады, содан ақпарат жинайды. If I buy the land, I do have to pay a tax to the government.
Және ең маңыздысы, мен жерді сатып алатын болсам, ол жердегі налогты, салықты мен тек мемлекетке ғана төлеймін. That tax is 2.5% of the value of the land. 2.5, right? Yes, correct. Бұл жер салығының пайызы 2,5, яғни жалпы сомадан 2,5%-ын мен мемлекетке салыққа төлеймін. The important thing, though, is because it is an open market, everyone has the same opportunity to buy that land, and so it leaves no opportunity for corruption. Ашық нарық болған соң, әр адам немесе әр компания жерді сатып алуға немесе сатуға мүмкіндігі бар, және сол ашық нарық болғандықтан бұл жерде ешқандай коррупцияға жол жоқ. Жақсы, рахмет. Тағы бір сұрақ. Шон, мына бізде жер мемлекеттікі. То есть біз жалға аламыз. Жалға алған жердің не жаманшылығы бар? Айтып берсінші. Неге Австралия баяғыда жал болды ма екен оларда? Австралияда егер жердің бәрі мемлекеттікі болса, шаруалар жалға алса, онда не болар еді? So, Sean, here's the thing. The Kazakhstan government, state, owns all lands in Kazakhstan, and they only give for the lease, for the rent, for some period of time. What's the difference between owning it for farmers or just renting it or leasing it? So what's the pros and cons? Could you tell us what's the advantages and disadvantages of it? And the last question, was it leasing a land, was it experienced in Australia before for the farmers, or what was happened then? Okay, so yes, you can lease land in Australia. Just a moment, Sean, one moment, please. Там организатор бізде YouTube-та почему-то трансляция завершена деп тұр. Соны көз қарай салыңыздаршы. Жақсы ма? Рахмет. Шон, жалғастыра берсін. Yes, you can lease land in Australia. That is very common. Сіздер Австралияда жерді жалға ала аласыздар, яғни белгілі бір уақыттың ішінде. Жоқ. Кешірім сұрайын. Бұл Австралияға байланысты емес. Негізі, біздің системада, біздің жүйеде, Қазақстанның жүйесінде жерді жалға алудың үкіметте болып, ел одан жалға алудың қандай кемшіліктері бар? Сол туралы бір тәжірибесі, бір айтар ойы бар ма? Okay. What are the disadvantages if the government owns all lands? Government owns all lands of Kazakhstan. In the case of Kazakhstan. So, what's the disadvantage of renting or leasing the land? So, we would consider the disadvantage of leasing is that there is no security of tenure. Could you repeat again? So, if you lease the land, you don't have security of being able to use that land for as long as you like. So you are always subject to the owner's demands or the owner's limitations on how long you can be there. Бұл негізі, яғни жерді жалға алудың бір кемшілігі, бұл қауіпті деп айтады. Себебі бұл, яғни жерді сізге жалға беріп тұрған адамның уақытына байланысты сіз толықтай сол жерді игере алмайсыз. Яғни сол жерде толықтай өз потенциалыңызды аша алмайсыз, немесе сол жерді қолдана алмайсыз. Себебі мысалы жерді жалға беріп отырған адам егер бұл жерден кет десе, сіз міндетті түрде кету керексіз, себебі бұл
жер жалға беріп тұрған адам жаңағы мемлекеттікі. Makes it very difficult to be able to invest in developing the land for agriculture. Және де бұндай жалға берген жерлерге инвестиция салып, бұны ары қарай дамытуға өте қиын. It makes it very difficult to get access to finance from banks to invest, because banks like to have the security of land in order to lend money to farmers. Тағы да бір қаржылық жағы, яғни сіз банктен банк арқылы қаржыны алатын болсаңыз, кредит алатын болсаңыз, бұл жерде банк сіздің былайша айтқанда қауіпті, яғни жер сіздікі болуына көз жету керек. Банктен қаржы алу бұндай жағдайда өте қиынға түседі. Сондықтан біздің шаруалар банкке ақша сұрап барғанда жерімді қойсаң бермейтін. Кешірім сұраймын. Жалғастыра бер. Okay, could you go on? If I own the land, I can do anything I like to it. So that is a significant advantage in being able to develop a long-term farming business. Егер мен жер менікі меншігімде болса, яғни менің меншігімде болса, мен өзім қалағандай өзім дамытуға оның үлес қоса аламын, яғни инвестиция тарта аламын, немесе жердің дамуына барлық нәрсені өзім жасаймын. It gives you much more control over access to the land. Жердің меншікте болуы сізге, яғни контрольдің, сол жердің сізде контрольдің болуы, яғни сол жерді ұстап тұруыңыз, және сол жердің сізге деген доступность, яғни өзіңіздің, былайша айтқанда, өзіңіздің сол жерден дамуына, немесе инвестиция құюына доступ тек қана сізде болады. One thing, Kazakhstan, there are very few fences on farms. In Australia, where we own the land, there are many fences. Because we can own the land, we can invest in different intensity of farming that land. And so we can invest in infrastructure like fences, like yards, like houses, and soil fertility. We can afford to put fertilizer on the ground if we... I'm sorry. So, мен Қазақстанда көргенімдей, Қазақстандағы жер көлемі үлкен болса да, Қазақстанның ішінде қоршалған жерлер өте аз. Бірақ бізде Австралияда, яғни сіз жер сатып алатын болсаңыз, біз міндетті түрде сол жерімізді қоршаймыз, оның ішіндегі жаңа үйді саламыз, оның ішіндегі жердің дамытуына, сол қоршалған жердің ішіне өзіміздің ақшамызды құямыз, жердің дамуына, жердің качествосын дамуына жұмыс жасаймыз. Мынандай сұрақ, Австралияда, бізде комментарийға қойып жатыр Фейсбукта, Австралияда қоғамдық меншікте жер бар ма? Ол қандай жерлер? Қоғамдық меншік. Ауылшаруашылық жері оның ішіне кіре ме екен? Sean, here's the thing. Is there any public ownership by government, public lands that owned by government? Yes, there are. So what type of lands is that? The type of land that government owns is national parks, community land in townships, the roads, waterways, so rivers, and public spaces. That is the land that government owns. Біз мемлекеттің иелігіндегі жерлер ол ұлттық парктер, яғни белгілі бір қорықтар, және де жолдар, ағып жатқан өзен, көлдер, одан кейін мына қоғамдық жерлер, яғни парктер, адамдар барып демалатын скверлер сияқты біздің деңгеймен есептегенде сондай жерлер мемлекеттің меншігінде.
Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ. Шон, сен айттың, бізде Шығыс Қазақстан облысынан басқа барлық жерде болдың. Шын айтқанда, сен біздің ауыл шаруашылығын дамуын өз көзіңмен көрдің. Енді сен әрине үлкен компанияларға барған шығарсың Қазақстандағы, иә? Біздің ауыл шаруашылығын дамыту үшін енді маман ретінде қандай кеңес берер едің? Sean, you said you visited Kazakhstan and been in lots of part of it. So, what except those big companies in agriculture, what would you suggest for those small farmers who does some farming? Do you mean in terms of land ownership or just in general? In general and land ownership, in both cases. Yep. So one of the things that I've always observed in Kazakhstan that I think would make a big difference to small farm agriculture is being able to own land with security of title. Менің ең бірінші ұсынатын ақылым, яғни кеңесім, кішкентай фермерлерге, кіші шаруаларға, үлкен компаниялардан бөлек, ең басты нәрсе бұл жердің меншіктей алуыңыз, яғни жерлерді сіздің меншігіңізде болуы. So the reason for that... Сол жер меншігі, кешірім сұраймын, сол жер меншігі бізде шаруада болмай, біздің ауыл шаруашылығымыз дами ала ма, жоқ па? Нақты осы сұрақты айтсыншы. Is there any kind of opportunity to develop agriculture sector in Kazakhstan unless owning the land for the small farmers? There is, Алмасбек, but I think it is always more difficult if you don't have long-term access to farmland. To be successful as a farmer, you need to develop skills over your lifetime, and you need to be able to apply those skills consistently on an environment that you can control. Бұл жағдайда өте қиын, яғни сіз фермерлік деген ол өмір бойы созылатын бір мамандықтың бір түрі. Сіз жылдар сайын өзіңіздің белгілі бір қабілеттерді игере баса, білімді ала бастаған сайын, сіз өзіңіздің жеріңіз арқылы соған салып, соған яғни біліміңізді қолданып, оны дамытпасаңыз, яғни жер сіздікі болмаса, сондай жағдайда мықты фермер болу өте қиын. If you have control over an area of land for a long period of time, you can afford to invest in developing your skills, the infrastructure on the land, the breeding of the animals, and develop relationships to be able to sell those products at the end. Егер сізде ұзақ периодқа жердің меншігі болмаса, жердің иелігі болмаса, сіз ол жерде яғни инфраструктураны құрып, үй салып, жануарларыңызды өсіріп, жалпы үй жануарларын өсіріп, үй мал өсіріп, ары қарай дамыта алмайсыз, және дамытқан жағдайдың өзінде оны болашақта өте қымбат бағаға сата алмайсыз, егер сізде жер болмаса. I don't think land ownership necessarily has to be controlled by one person or individuals. It can be community-based land ownership. Менің ойымша, жердің жеке меншігі тек қана бір адамның меншігінде болмау керек. Ол жердің меншігі кейбір жағдайларда белгілі бір қоғамдық, яғни кооперацияның жерінде болу керек. Комьюнити деген, яғни бірнеше адамның жиынтығында, мысалы 5-6 адам жиналып, сол жерде иеленуге болады. Бұл нормальный дүние деп айтып тұр. Бұл тәжірибе ана Израильдің несіне ұқсап тұр ғой, ана катсу-бомет, қалай ұқсайды? Is it the same with the Israel experiment, like corporations or communities owns the land?
So that is one model of land custodianship that can work. So cooperative farming enterprises where farmers have a cooperative agreement to work together or to manage land together. Бұл жерді иеленудің белгілі бір тағы да бір моделі, яғни кооперациялар арқылы жердің дамуына үлес қосып, соны былайша айтқанда соның дамуына үлес қосып, сол жерді иелену. But cooperative structures only work when the rules are well known and followed by the members of the cooperative. Кооперациялардың жақсы жұмыс жасауы үшін ішіндегі заңдылықтары қатаң сақталу керек. Сол үшін және де ішіндегі бүкіл кооперацияға кірген бүкіл шаруалар сол заңды сақтау керек, яғни жердің дамуына деген белгілі бір заңдарды ішіндегі кооперацияның ішіндегі заңдар сақтап отыру керек. Жақсы, рахмет. Қазірге енді бізде мына жерде қатысып отырған осы Zoom-ға қатысып отырған көрермендер бар. Бір сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, видеоларыңызды қосыңыздар. Біз шоннан сұрап жауабын алуға тырысайық. Давайте, кімде сұрақ бар? Видео қосу міндетті түрде. Өзіңізді таныстырыңыз. Кімде қандай сұрақ бар екен? Sean, he asks that anyone can ask some question from you who is watching us now. Yep. Сүлеймен Заурбек бірінші қолын көтерді. Аха. Заурбек мырза. Ассалаумағалейкүм. Мен Шон мырзаға осындай бір сұрақ қойын деп отырмын. Жалпы салық, жер салығы қандай? Негізі егер мысалы жаңағы сіздерді мынандай рейдерский захват ондай бар ма? Немесе ондағы қарсы дау-дамайдың бәрі нәрселері ол жаңағы қалай шешіледі? Қалай шешіледі? Процедурасы қандай? Зәке, кешіріңіз, мен ол сұраққа мен жауап берейін. Ол жерде рейдерский захват деген жоқ. Өйткені ешкімде, билікте күш жоқ. Ол нарты, оны ернар қойып кере жоқ. Биліктің қатысы жоқ десеңіз. Ешқандай қатысы жоқ. Биліктің ешқандай қатысы жоқ. Екі шаруаның ортасында. Онда қандай рекомендация керек? Ондай структураны не үшін жасау үшін ол қандай рекомендация беріле алады? Мынандай рыночный отношение бізге жаңағы дайын даму. Ешқандай структура да керек жоқ. Жердің жеке меншігі болу керек. Салық жөнінде жақсы сұрақ, Заурбек. Ернар, жердің салығы қалай екен? Sean, what is the tax for the land ownership? We pay two forms of tax for land ownership. The first one is when we buy land, we pay something called stamp duty, 2% of the value of the land. 2.5. So about 2.5%, but that's paid only once when you buy the land. And the second one? And we have an annual tax each year, which is about 0.2% of the value of the land. Okay, thanks. Бізде салықтың екі түрі бар. Яғни бірінші салықтың түрі біз жерді алған сәтте мемлекетке төлейтін салық. Оның пайыздық үстемесі 2,5% жер сатып алған сомадан. Және де әр жыл сайын біздер жеріміздің жыл сайынғы салық бар, жерге төлейтін ол 0,2%. Гектардан ма? Кешірім сұрайын, жердің құны бар ғой. Міне екі сделка болды. Сделка болған кезде сатып алған адам 2,5% бір төлейді. Одан кейін уже зафиксировано, ол жердің құны бар. Соның 0,12%-ын төлейді. Қандай тамаша шешім? Гектарына ма? Жоқ, рыночный цена, я гектар, мысалы 10 гектарда болуы мүмкін, 100 гектарда болуы мүмкін. Ол жердің құны $100,000. $100,000 сатып алды ғой. 2,5%, все, мемлекетке $2,500 сатып алған үшін төледі. Құнынан.
Одан кейін $100,000 жаңағы 100 гектардың $100,000, соның жыл сайын қанша, $120 ма, қанша, $1,200, 0,2. 0,2 жылына $120 төлеп тұрасың. Бітті. Оның шынымен де құнынан төлену керек салық. Әйтпесе бізде не бір системалар басыңды қатырады. Анау, мынау, мынаған жеңілдік, анаған бәлен, түген. Бәрі коррупция. Көрдіңіздер ма? Ана Тайжанның айтқан жаңа комитет онда керек пе, керек емес қой, мүлде керек. Керек жоқ, вообще ешкім керек жоқ. Бүкіл Менсельхоз керек жоқ. Понимаете? Менсельхоздың өзі керек жоқ. Менсельхоздың өзі керек жоқ. Тек қана экология керек. Экология керек, экологиялық тараптан жаңа қарап тұру керек. Келесі сұрақ. Бір сұрақ, мысалы жаңағы закупочный цена, олар жаңағы негізі бізге спецификаға. Закупочный баға, ол жаңағы рыночный, дұрыс па? Мысалы, мына кісі қой шаруашылығын аясады, жүн мен етті өзі біледі, қалай сатады, дұрыс па? Иә. В случае боевых действий, защита Отечества. У государство имеет право, вот имеет право изъять. У нас очень күрделі сұрақ ол. Жақсы. Түсіндік. Сонда Ернар, формулировка былай. Ернар, формулировка былай. Бір керемет ерекше жағдай болды. Бұл Австралия еліне қауіп төнді ма, немесе бір мемлекетке ана жері керек болды ма, сондай жағдайда ол жекеменшікке өкімет қол сұғып өзіне қайтарып ала ма? Мысалы, соғыс болғанда. Малдың бағасын сүріп жаңағы алып немесе жерінде керек болды уақытша алады. Түсіндік. Но бірақ айтам, ондай болу мүмкін емес. Қазір өз жауап берсін. Шон, аударып бер. Sean, here's an interesting question about, so what will happen if some kind of war happens in Australia and governments takes over your land, your farming or something, I mean your ownership, to protect the whole Australian government? It's a very extreme hypothetical question. Бұл өте гипотетически өте қызықты. The answer is no. So land ownership in Australia is enshrined in law. Жер заңы Австралиядағы, яғни жерді жеке меншік, ол заңда қарастырылған, жауабы жоқ. Яғни мемлекет жерді тартып ала алмайды, яғни сіздің иелігіңізді тартып ала алмайды ондай жағдайда. Ни в каком случае, Атап кетейін дегенім ғой, ни в каком случае алынбайды. Жақсы, рахмет. Біздің конституцияға кезінде мынау Олжас ағамыз айтып кеткендей, земля и недра принадлежат народу деп бекітіп кету керек, сондай бап керек. Жоқ, народу деген ол общий дүние. Қазаққа, әрбір қазаққа, қазақтың шаруасына бекітілу керек. Жеке меншік құқығы соны қорғайды. Зәке, рахмет. Мына жерде Серік Абдуалиев деген азамат сұрайын деп отыр. Рахмет. Секе, сұрағыңыз. Айтайын деген, өзі қазір бізде ұрық несі азайып кетті. Соны жаңадан олар жібере ала ма, меринос қойлардың ұрықтарын? Жоқ, ол енді шонға байланысты емес. Давайте ол сұрақты қоймай қояйық. Негізі кіргізуге болады. Давайте жердің мәселесі жөнінде. Жер бойынша жаңа Бақыт деген апайымыз бір жақсы сұрақтар айтып отырды. Кім сұрақ қояды тағы да? Енді пока біреу сұрағын дайындағанша, Шон, бізде аяқ асты орта жолдан Facebook желісіне шықтық, сондықтан да Facebook желісіне бөлек айтып өтсе, Австралияда жеке меншік жоқ деп айтады. Қазақстанда бір өтірікшілер. Сол, Австралияда жеке меншік бар ма, жоқ па? Соны бір қайталап айтып беріңізші. Sean, excuse me, could you confirm that in Australia there is a land ownership for individual or a company who wants or who desire to buy a land? Because some people tends to believe that there is no
land ownership, or there is no land ownership in Australia because all the lands belongs to the government. So could you confirm in one or a couple sentences? Absolutely correct. Anybody in Australia can buy land and own land. Almost all of the land in Australia is privately owned. Австралияда, мен бұл жауапты қайталап айтам. Австралияда белгілі бір индивидуал, яғни белгілі бір тұлға немесе компания жерді жеке меншікке сатып алады. So when you buy land in Australia, the person who owns the land is registered on a government database that shows that they are the owner of a particular part of Australia. Бізде Австралияда жер сатып алған сәтте, яғни жерді сатып алған адам, жерді жеке меншікке иеленген адам, ол мемлекеттік базада белгілі бір жердің хозяйны, яғни белгілі иесі ретінде тіркеледі, яғни мемлекеттік базада солай тіркеледі. So that land ownership is recorded on a public database by every government in Australia. Бұл, яғни ақпарат база данных, кімнің қай жер кімге, кімнің иелігінде екені, бұл ашық ақпарат көздерінде талқыланады, яғни ашық ақпарат көздерінде тұр. Әрбір қалаған адам сол ақпарат көздеріне кіріп қарай алады. Бір сұрақ осы орайда, Шон, кешірім сұраймын. Шынымен де қоғам кез келген адамда қанша жер барын ашық түрде көре алады ғой. Кімде қаншама жер бар екен? Жария ғой. So is it a public database? So if I'm interested to see who owns the particular land, am I able to go to the Google and to find out who owns the particular land, right? Yes, that's correct. So you can't get it on Google, but you go to something called the Lands Titles Office, and they will tell you who owns any particular piece of land that you want to know about. Яғни белгілі бір сайтқа жаңа айтты, сол сайтқа кіріп арқылы сіз белгілі бір жердің кімнің атында екенін қарай аласыз деп жауап берді. Ол жердің құжатында тағы қандай нелер бар? Қандай дүниелер бар? Өзінікін көрсете ала ма? Өзінің жерінің иесінің. Is there any kind of features? I mean, could you show us your document that you owns the particular land? So every piece of land in Australia has something called a certificate of title, and that certificate of title describes the particular piece of land and who owns it and where it is in the state of the government, in which state of Australia it is. Бұл жерде бұл жердің иелігі туралы құжат, яғни регистрационный номер. Бұл жерде сіздің атыңыз кім, қандай жерді, қай жерде орналасқан жерді иелену туралы толық ақпарат жазылған. Яғни бұл сіздің жерді иелену туралы құжатыңыз. This is an official government document. Бұл яғни көрсетіліп тұр, өзі ресми мемлекеттік құжат. Госакт қой біздің. So it provides physical measurements of that area of land and its location, its geographic location in Australia. Бұл физик, яғни қай жерді, қанша гектар барлық өлшеммен есептелген жерді, яғни біздің госак түріндегі документті көрсетіп тұр ғой. Yeah. So with this document, I am able to
go to a bank and apply for a loan to invest in my farm. Бұл құжатпен мен әрбір банкке барып, яғни кредитқа ақша ала аламын, себебі өзімнің жеріме инвестиция салу үшін. Яғни жердің иелігі менде, мен банкке барып осы құжатты көрсету арқылы маған банк ақша береді. Жақсы, рахмет. Сонымен Австралияда жердің жеке меншігі бар. Солай ғой. Неше пайыз деді жаңа? Бірінші жер жеке меншікте? Салықты айтып отырсыз ба? Жоқ, жеке меншігі, жердің жеке меншігі көлемінде. 100% жеке меншікте деді ғой, ауылшаруашылық жері. Sean, could you confirm how many percentage of the whole Australian land in private ownership? I think it would be probably 80% of Australia would be owned privately, and the remaining 20% would be government owned. The government owned land is mostly our desert lands. Жалпы Австралия жерінің 80% жеке жер иелігінде, меншігінде, қалған 20% мемлекеттің меншігінде. Жаңа ол айтып өткендей, мына жерде қалған 20% оның ішіне шөлдер кіреді. Осының алдында айтып кеткен болатын ұлттық парктер, жолдар, өзен, көлдер, тағы да басқа дүниелер, яғни қоғамдық орындар, сол мемлекет 80% меншікте. Жақсы, рахмет. Сұрақ қойсақ, мына жерде Бурахан Дағанов, сұрағын. Так, естімеді ау деймін. Онда Құрбан. Естімей тұр, Құрбан. Естілді ма? Естілді. Онда менің сұрағым сама-собой атпадайды, жаңағы 80% жеке меншікте болса, значит, аренда институт жоқ қой вообще, мемлекет пен гражданин арасында. Получается так? Иә. Ешқандай коррупция, ешқандай там билік, ештеңе, жағы Заурбек мырза айтқан әгі біреу тартып алу не деді, жаңа бір аты бар еді ғой, терроризм, ой құдай ой, не еді? Тартып алуды. Зәкең бірдеңе еді ғой. Рейдерский захват, ештеңе жоқ. Бурахан, сұрағың. Армысыздар. Шон мырза, армысыз. Алмасбек мырза, сізге рахмет осындай мүмкіндік беріп отырғаныңызға. Менің бір екі сұрағым бар еді. Мына егер мысалы австралиялық азаматтың бір жері сатуға кететін кезде, оның жаңағы сату мөлшері бар ма, яғни белгілі бір лимит бар ма, неше адамға дейін сатылады? Және екінші сұрағым, мысалы мен бір жерді сатып алсам, ол жерді құртып жіберетін болсам, жаңағы пестицид анау салып тастап, оған кім жауап береді соңында? Ондай белгілі бір жауапкершілік бар ма? Мемлекет тарапы қай жерлерде нетіледі? Жоқ, Бурахан, сен жаңа басында естімедің. Енді мына кісінің уақытын алмас үшін мен жауап берейін. Ол кісі былай деді. Лимит жоқ. О жақта енді тіпті шетелдік азаматтарды алады екен, мәселе жоқ. Бірақ көптеген қытайлар алады да, соны тастап кетіп жатыр дейді. Екінші, бұл әгі жердің құнын кетіру деген ол бір есуас, дені сау емес адамда. Бурахан, сенің бір машинаң бар. Сол машинаңды аласың да, жаңа сен быт-шытын шығармайсың ғой, сен оны күтіп қарайсың. Егер күтіп қарамасаң, сен оны ертең сата алмайсың. Оның құны кетеді. Сондай ондай сұрақ априори тумайды вообще. Таза нарықтық дүние. Түсінікті болды ма? Жоқ, аға, мен бір айта кетсем, рұқсат болса. Алай. Жоқ, ол мәселе ол жеке адам ғой. Мысалы, белгілі бір бизнес структуралары болады. Мысалы, орталық Қазақстанда Байер фармацевтикалық компаниясы үлкен жер иеленіп отыр бізді Қазақстанда. Олар болашақта кету мақсатында алынған жерлер ғой, пока использовать етіп алайық, уақыты келгенде кетіп қаламыз. Енді тыңда. Олар қазір жерді сорып тастап жатқаны барлығының, жердің құнарлығын 50% гумусқа кетті дедім ғой, өйткені ол жер олардікі емес. Сол жаңа айтқан компанияң жерді сорады да,
тастайды да кетеді. Өйткені ол оның меншігі емес, олар оны ақшаға сатып алған жоқ. Ол біздің менің де меншігім емес. Ол общий, иесі жоқ дүние. Түсініп ма? Ондай о жақта болу мүмкін емес. Байыр келіп Қазақстаннан жер аламын десе, онда байыр оны конкретно ақшаға миллиард долларға сатып алар еді. А қазір миллиард долларға сатып алған жоқ, басқа бір амалмен, алдамшы амалмен алды, болды. Жерді сорды, тастады, кетті. Енді примерно, енді елге түсінікті болсын, менікі ғана болып қалмасын, кім жағы Ернар, аударып берші. Бір компания, мүмкін емес дүние енді, бірақ аударып бер. Басқа компания келіп, жерді алып, жалға алып, құртып кетуі мүмкін ба деп айтшы. Жалға алып, құртып кетуі мүмкін ба? So, Sean, here's the question. Have you been experienced in case like some foreign company comes to Australia and they lease the land, they not own it, they won't own it, they lease the land, and they kind of didn't care about the land using, and the quality of the ground goes lower, so then they leave the country, and what will happen with that ground and with the part of land? What government will do or what some business does? Жауапкершілігі бар ма? Кешірім сұраймын. Жауапкершілігі бар ма оған? Who will be responsible for unquality land? Okay, so it's an interesting question because it can happen in Australia where a foreign company can come to Australia and lease a large area of farmland. Ол бұндай жағдай, яғни компания келіп, Австралияға шетелдік компания үлкен көлемдегі жерді жалға ала алады, яғни белгілі бір уақыт ішінде арендаға. And depending on how valuable that land is, they may need government approval before they're allowed to lease the land. Could you confirm? Could you So repeat? if it depends on how valuable the land is. Mm-hmm. If the land is very valuable, then the company will need approval by the government before they're allowed to farm the land. Жердің құндылығына байланысты, яғни ол жер мықты құндылық болса, яғни ол жерде мысалы шөп жақсы өсіп деген сияқты құндылығы мықты болса, жаңағы компания бірінші мемлекеттен рұқсат алады, яғни сол жерді қолданамыз деген. If it is government-owned land, there will be rules that they have to follow about managing the land. Егер бұл жаңа құнды жер мемлекеттің меншігінде болса, мемлекет белгілі бір былайша айтқанда жердің қолданылуы туралы заң қабылдайды, яғни шетелдік компанияға жерді қолданғанда сіздер бүйтулеріңіз керексіздер, сіздер мысалы жердің құндылығын түсірмеу керексіз, гумус түсірмеу керексіздер деген сияқты ережелерді мемлекет бекітеді. Сонда получается мемлекет араласады ғой по-любому бұл іске. Егер жеке меншіктен мен жеке мемлекет емес, мен сататын болсам. Жоқ, тек мемлекеттің меншігіндегі жерлерге. So if the company does not follow the rules, then the government will prosecute them in the court. Егер компания мемлекеттің меншігіндегі жерді арендаға алып, оны жаңағы ережелерге сай емес дұрыс қолданбаса, мемлекет жаңа компанияны сотқа шақырып, сол жерде мәселені шешуге толықтай құқығы бар. And depending on how severe the breach of agreement is, the punishment can either be very large fines, or it could be the directors of the company could go to jail. Жаңағы келісімге сай, мемлекет жерді жалға алудағы келісімге сай, жердің
мысалы жерге жасалған, яғни жерге жауапсыз қалған компания жердің құнарлығын бұзса, келісімге сай ол жерде немесе компания өте көп көлемде ақша төлейді мемлекетке, немесе компаниядағы белгілі бір тұлғалар түрмеге отырады. Менде бір сұрақ бар, бұл арада, короче, бізге сай болып тұр ғой осы жағы, госрегулированияға. Бұл салада, Австралияда коррупция бар ма? Мысалы, мен бәрін жайпап бітірдім. Менің мойнымда жаңа бір бәле тұр, сондай жаңағы сотқа немесе штраф керейін деп тұр. Мен келіп жаңағы белгілі бір мекемеге доласын беріп, жаңағы одан құтылып кете алатын сондай мүмкіншілік бар ма? Коррупция деген қандай болсын осы салада? Мемлекет мысалы өз жері үшін сұрайын деген кезде, одан мен құтылып кете аламын ба? Бізде ол оңай болғаннан кейін сұрап отырмыз да негізі, ол да тәжірибе ғой негізі. So, Sean, here's the question. So, some kind of corruption and bribery might happen when between the company and the government. Is there any probability of corruption or bribery might happen? So the company used the land and used it improperly for the long period of time, and government wants to fine them, or government invites them to the court. So what will happen in that case? I mean, any kind of corruption or bribery might, might the government change their mind? We are very, very lucky in Australia that we don't have corruption like that. It is not something that we ever see. Біздер мы очень везучие, яғни біздер біздің кейсімізде мұндай жағдай мүлде болып көрмеген. Болды. Енді коррупция болмағаннан кейін ғой. Жаңағы мына жерде қайтадан қойып жатыр. Біз осы соңғы сұрақ болсын. Сізге сонша уақыт бөлгеніңізге рахмет. Соңғы сұрақ. Қытайдың Австралияның жерін барлығын сатып алып, жаулап алмасынан қорықпайсыздар ма? Сіздерде жәгі сыртқы шетелдіктерге жер сатуға рұқсат берілген. Сол туралы айтып беріңізші. Неге қорықпайсыздар? Sean, this might be probably the last question. Thank you for paying attention and spending time with us. So don't you afraid of like governments like China buys all your lands and conquer the Australia? It's a question that many Australians ask very regularly. Бұл австралиялықтардың ең көп сұрайтын сұрақтарының бірі, яғни қытайлықтар келіп біздің жерді сатып алып, бізді жаулап алмай ма деген. But the reality is Australia is a very large country and has a very large number of farmers. Болса. В реальности, яғни шынайы өмірде Австралияның жері өте үлкен, яғни Австралияның жеріндегі фермерлер мен жаңағы ауылшаруашылық орналасқан фазенді фермерлер өте көп. So you mean that Chinese money is not able to buy all the Australian lands, right? So that's partly it, but also the land that countries like China want to buy is also competitively bidded for by Australian farmers. Негізінде, яғни Австралияның жері өте үлкен болғандықтан, қытайлықтардың толықтай ол жерді сатып алуға мүмкіншіліктері жоқ, біріншіден. Екіншіден, қытайлықтар сатып алған жерлерді австралиялықтар өздері іштен сатып ала алады. Яғни ол жерде бидет деген ставка бар, яғни аукцион сияқты жүреді, сол жерде тек қана австралиялықтар алып кетуі мүмкін. So in most circumstances, if land is available for purchase, Australian farmers will spend lots of money to buy that land because it is more valuable to them than it is to
overseas investors. Егер бос жатқан жер болса, немесе сатылымға шыққан жер болса, австралиялық азамат оның сатып алуына өте көп күш жұмсайды, көп ақша жұмсайды. Шетелден келген азаматпен салыстырғанда, себебі австралиялық жердің австралиялық азаматқа беретін мүмкіндігі өте көп. Ultimately, countries or investors from overseas have to apply to the Australian government for approval to purchase land in Australia. Яғни шетелдік компаниялар немесе шетелдік инвесторлар жерді сатып алу үшін біріншіден мемлекетке келіп, белгілі бір процедураларды өткізіп, өздерінің жерді алып, оны қолдану туралы құжаттарын соларды доказать ету керек, яғни мемлекетті сендіру керек. Содан кейін олар жер сатып алуға көше алады. There are very clear rules for companies to adhere to, and if they don't, then the Australian government will not let them purchase land in Australia. Яғни жерді шетелдік компанияларға, шетелдік инвесторларды жерді сатып алу бойынша мемлекеттің қойған өзінің ережелері бар. Яғни ол ережелерді компаниялар сақтамаса, мемлекет оларға жерді сатып алуға мүмкіншілік бермейді. So farmers in Australia are just like farmers in Kazakhstan. They are very protective of their own land and their own country's land. Австралиялық фермерлар, қазақстандық фермерлар сияқты өздерінің жерлерін қорғауға, өздерінің жерлерін дамытуға, өздерінің жерлерін сақтап қалуға мүдделі. Yeah. And because we have rules about ownership of land, it gives Australian farmers the investment power to compete against foreign investors for that land. Яғни мемлекет жерді жеке меншікке беру туралы, яғни жердің жеке меншігі белгілі бір фермердің қолында болса, бұл фермерге деген үлкен күш береді. Бір жағынан себебі күш беру арқылы шетелдік инвесторларды сол нарыққа кіргізбеуге. Приоритет қой өз шаруасына. Өз шаруаларына күш беру арқылы, жердің жеке меншікке беру арқылы шетелдік инвесторларды бұл жерді сатып алуына мүмкіншілік бермейді, яғни мүмкіншілігі аз шетелдік инвесторлардың. Бір сұрақ деген тағы. Кешіріңіз, Зәке, кешіріңіз, біз жаңағы соңғы сұрақ дедік, бірақ қазір сұрақ қоймаған Сәкен Үскенбаев деген бар. Содан кейін Шоннан рұқсат сұрайық, тағы екі сұраққа. Бурахан бірдеңе сұрайын деп отыр. Одан кейін сіз, Зәке, бірдеңе сұрайын деп отырсыз, Шон, бір сұрақ, егер қатты шаршап қалмасаң, Сәкен Үскенбаев. Sean, can we ask a few more questions because it got interesting? Thank you. Рахмет. Сәкен, сөз өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті қатысушылар, құрметті Шон мырза, Алмасбек мырза. Мына жерде менің айтқан сұрағым келетіні, қазіргі кезде жерде жеке меншікке сатуға бола ма, болмай ма? Біздің Қазақстанда пайда болып жатыр. Кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізілгесін. Осы жерде Шон мырза, сіз қалай ойлайсыз? Осы қазақтың жерін сату дұрыс деп ойлайсыз ба? Себебі біздер өзіміздің болашақ ұрпағымыз үшін ешқандай жауап бере алмаймыз. Олар жерді сатуды қалай ма, қаламай ма? Бұл екінші сұрақ пайда болатын. Мысалы, мен өз басым жерді сату дұрыс деп ойламаймын. Сәкен, кешіріңіз, нақты сұрақ. Біз өзіміздің ойымызды айтпайық, нақты сұрағыңыз жақсы. Ернар, формулировка былай. Шон мырза, бізде Қазақстанда осы жерді сатпау дауы қазір туып жатыр. Сондағы елдің қорқатыны біздің болашақ ұрпағымыз жерсіз қала ма? Біз олар үшін шешуге бүгін құзырымыз бар ма, жоқ деген сияқты болып солай формулировать етіп берші. Дұрыс қой, Сәкен? Алмасбек аға, осы сұрақты дополнить етіп жіберейін. Бурахан. Кезек болу керек, тәртіп болу керек. Жақсы ма? Ернар. Sean, here's the thing. So here, right now, it's a public discussion. It's, like in a high level public discussion of ownership of land ownership.
between the government, among farmers, government, and just the people. So what government has to do in order to keep all of the land for our children, for our descendants in the future? So the question is, what should the government do to protect Kazakhstan land for Kazakh? Yeah, in terms of the agricultural, because we want to leave the enormous land of for our children and for our descendants, grandchildren. So in terms of agricultural economy, what would you say? What do you think? So agricultural land will always be at threat of being controlled by large companies, governments, and foreign countries. Ауылшаруашылығына, жалпы агрикультураға қолданылатын жерлер әрдайым шетелдіктердің қолында, немесе үлкен компаниялардың, немесе үлкен олигархтардың қолында, контролында болады деген мәселе, ол әрдайым болған, ол бізде де болды деп. It's particularly at threat when governments are not completely transparent and answerable to the population. Could you repeat again? So land is particularly threatened when the government is not completely transparent and answerable to the population of the country. Жерге қауіп төніп тұр, яғни белгілі бір Қазақстан жеріне қауіп төніп тұрады, егер мемлекет сол жерге қатысты сұрақтарда толықтай ашық болмаса, яғни толықтай халықтың сұрағына жауап бермесе, ашық түрде, сол кезде ғана жердің басқа біреулермен қолданылуына, немесе жалпы жердің мемлекеттің немесе халықтың қолында болуына қауіп төніп тұр. Яғни мемлекет ашық болу керек дегенді айтып отыр бұл кісі. So there are a couple of different pathways that become solutions. The first one is that governments allow private ownership of land. Бұл жағдайда екі шешім бар. Ең бірінші шешім, яғни біз болашаққа, ұрпағымызға өзіміздің жерімізді қалдырып кетеміз десек, яғни жерімізді өз иелігімізді қалдырайық десек, ең бірінші шешім бұл жерді жеке меншікке беру, яғни шаруалардың немесе белгілі бір адамдардың, компанияның, мемлекеттің ішіндегі жеке меншікке беру. And second one? And the second one is to be, if government continues to hold the land on behalf of the country, then the government needs to be willing to change at the will of the population if the government does not do the right thing. So you mean a government has to do what the population says, right? Correct. So what I'm saying here is it's about a democratic government system. So the example would be if the Australian government allowed a foreign country to come in and buy 50% of agricultural land in Australia, that government would be voted out of power by the people in the next election, and we'd have a completely different government. Okay, I got it. What you're talking. Екінші жолы мемлекет, яғни мемлекет халықтың атынан, немесе ұлттың атынан сол жерге жердің иелігінде болу үшін, яғни сол жердің иелігінде болу үшін ол жалпы халықтың сөзіне құлақ асып, солардың айтқанына сай жерді қолдану керек дейді. Егер мысалы
Австралия мемлекеті 50% немесе 60% жерді мемлекет өз меншігіне тартып алса, халық демократиялық система бойынша бұндай, яғни үкіметті халық ығыстырып тастауы мүмкін, бұндай үкімет халыққа жақпауы мүмкін. Келесі Өйткені ондай үкімет жоқ, халық бір жола сенетінше, вот біз до того сеніп отырмыз ғой, мә олар біздің жерімізді қорғап отыр деп. Шон жалғастыра бер. Okay, could you go on? I was going to make the comparison. I think 2014 maybe. The Minister of Agriculture in Kazakhstan, Aljan Mamedbekov, was removed because of concern that China was going to have access to land. If that same situation occurred in Australia, it wouldn't just be the minister who would be removed, it would be the entire government. Okay, I mean, it's totally different game here. Менің есімде 2014 жылы Мамытбеков мырза өз министрлік позициясынан алынып тасталды. Яғни қытайлықтар жерді сатып алады деген мәселеге байланысты, сол мәселе яғни үлкен шум болғандықтан сол Мамытбеков мырза толықтай өз орнын босатты. Австралияның кейсінде дәл осындай жағдай болса, ол тек Мамытбеков мырза емес, толық үкімет отставкаға кету керек деп айтып отыр. Рахмет. Шон, тағы екі сұрақ, рұқсат па? Міне, сонымен тоқтатамыз. Sean, 2 more questions. Болды. Зәке. Қай мемлекет, мен барып, мысалы, одан жер алам десе, қай мемлекеттің құзырлы органы ол жерді маған рұқсат береді, маған береді. Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, по каким критериям, қай критериямен жаңағы сіздің жаңағы жеріміздің рыночный несі, жаңағы бағасы сол жаңағы белгіленеді. Мысалы, сіздер жаңағы состояние болмаса или так бір нелерден. Вот. Жердің бағасы қайдан шығады деп тұрсыз ғой. Sean, here's the 2 questions. First is, who will be responsible for foreign investors to come to in Australia if the foreign investor wants to buy a land? What's the name, or what kind of organization is that? Is it agency or some committee or what? So it's a government agency called the Foreign Investment Review Board. Бұл мекеме, яғни сыртқы инвестицияны тарту бойынша комиссия, комитет, яғни борд деген бірнеше адамның бірлестігінен құралған мекеменің аты бұларда. Сыртқы инвестицияны тарту бойынша, біздің сыртқы істер министрлігі сияқты ғой. Просто сыртқы инвестицияны тарту бойынша сондай бір мекеме бар Австралияда. So the second question, what's the rules for the investors who wants to buy a land, and how the price is determined in the market? It's because based on the quality of the land, or it's the location, or it's the people who lives nearby, or infrastructure, how the price is determined on the market. Okay, hopefully I can show you something on my phone here. So I have two apps. These are both real estate apps on my phone. Мен сізге екі нәрсені көрсеткім келіп тұр. Бірінші, real estate деп аталатын мобильный приложение. So this app I can use to search for farms. This is the area that I live. Those are all the farms that are available for sale in my area right now. Бұл жерлер, яғни бұл приложение арқылы мен сатылымға түскен жерлерді көре аламын, яғни қызылмен бояған жерлер, сатылымға түскен жерлер, фермалар. Yeah, my farm's not on this here, but my farm, I live just here.
Мен мына ручкамен көрсетіп тұрған жерде, менің фермам осы жерде, мен осы жерде тұрамын. There is a farm for sale not very far from me. Аха, міне, мынау менің қасымдағы сатылымға шығып тұрған қызыл болып ферма. Яғни жерімен бірге. This farm will be sold by auction next Friday. Бұл жер, бұл ферма келесі жұма күні аукцион арқылы сатылымға түседі. This farm is about 400 acres in size. Бұл фарма примерно 400 акр. Ол қанша не болады? Біздегі не бойынша акр. Кім көмектесіп береді екен? Бір акрада қанша екен? Қазір. Біздің не бойынша Қаз айтады. Организатор айтады. 10.000 квадрат, 10.000 квадрат, по-моему. Ол қанша гектар? We don't know how much this farm will sell for until 0,405 гектар. 405 гектар? 0,405 гектар. Жартысы ғой получается. Не может быть. Не может быть. Жарты гектар. Не, ошибка. Хотя, одан көп. 0,405 гектар. Бір акр. 405 гектар болу мүмкін, но никак 0,4. Жоқ, 400 акр деп тұрға бұл. Бір акрдың несі, 10.000 бірдеме гектар ма, сондай, по-моему. Жақсы, жарайды. Қазақтар артынан өзіміз есептеп алармыз. Давайте. Окей. Бұл айтады, бұл жердің бағасы қазір жазылмаған, яғни ешкім білмейді. Бұл жер сол жерге барып аукцион арқылы ойнатылады сол жер. 160 гектар ол. 160 гектар. Рахмет. Шамамен ол 160 шон. Просто примерно шамамен сол 160 гектардың жері қанша болуы мүмкін? Шамамен, бұлайша, басқалармен салыстырғанда. How much would it cost? I mean, it's probability. If you, could you probably, I mean, how much will it go for? Yeah, well, how much will it cost? Yeah. So we don't really know because it depends on who else wants to buy that property on the day. Біздер білмейміз дейді, кім алғысы келетіні. So he asked, based on your experience, how much it would be in probability. How? So my estimate, based on what I think it would be worth, is somewhere around about $3 million. Менің тәжірибе бойынша, менің есептеуім бойынша бұл жердің бағасы $3 million. So I'm valuing that on what I believe I can make off of that property if I owned it for a long time. Егер бұл жерде мен өз иелігімде ұстап ұзақ уақыт бойы сататын болсам, примерно бұл менің қоятын бағам $3 million. Рахмет. Thanks. But if someone else thinks it's worth more, they may pay more than that on the day. Yeah, we got it. Егер біреу одан көп ақша төлеп аукцион арқылы алғысы келсе, ол міндетті түрде төлей алады. Менің айтайын деген құрметті қазақ елі, шон кешірім сұрайын. Біз бар ғой мына өзіміздің жердің құнын білмейміз де, қадірін білмейміз. Біз қазір бір алдамшы өтірік қойып қойған бағаменен соны жаңағы ол баға техни ол былай бергенің, судьяға бергенің, суда исполнительға бергенің бір шолақ етекке берген біз өзіміздің жердің құнын білмейміз. Міне жердің құны қандай болу керек? Понимаете, біздің ауылда тұрған шаруалар бай болу керек. Бай, шіріген бай, 160 гектар, $3 миллион деген. Сондықтан біздің бағымыз ашылмай жүргені, не кредит аламаймыз, не мал аламаймыз. Олар бізге қарайды да күледі. Понимаете? Бұны жасап отырған адамдар, қазір мына жеке меншік болмасын деп отырған адамдар, вот солар сауданы жүргізіп жатыр, ал біз кедей болып жүреміз. Кешірім сұраймын, шон жалғастыра бер, айбеттеңіздер. Шыдамай кеттім де. Thanks, Sean. Could you continue? So the other way of buying property is through direct negotiation. So there is another property for sale in this area
But this one has its price already. 5 million, right? Yep. So I could buy that property tomorrow just by talking to the agent. Аха. Мына жерде басқа жерді көріп тұрық, яғни ферманы бұл уже өзінің бағасын қойған 5 миллионға. Мен бұл жерді аукционға ештеңе түспей, бірден жаңағы жердің иесімен сөйлесіп, бірден сатып алуға кірісе аламын. Yeah. Most of our farms also have a house on them. Көптеген фермалар оның ішінде, өздерінің ішінде, яғни үй бар. Иә. Тамаша. Шон, рахмет. Все, нарықты білдік қой, иә? Келесі сұрақ, тағы бір сұрақ, соңғы сұрақ дейік, Шонды шаршатпайық. Кім? Бурахан, не сұрайын дедің? Бурахан? Мен бұл әңгіме басында айтылып кеткен шығар, бірақ жаңа мен бір сұрағымды Зәке мырза айтып кетті. Екінші сұрағым, бұл системаға келген мемлекеттің бұл системаны қабылдау, бұл заңды қабылдауына не себеп болды? Бір әмбе кез келген действиенің противодействиесі болады ғой. Бұл нәрсеге қарсы болушы адамдар қазір данный момент Австралияда бар ма? Және олардың аргументтері неге әлсіз? Хорошо, онда бұлай формулировка болсын. Рахмет, жақсы сұрақ. Шон, мына Австралияда қазір жеке меншік заңына қарсы адамдар бар ма? Okay, Sean, here's the question. Is there any kind of group of people who are against of land ownership law? No. Australian land has been privately owned since the arrival of the first settlers from the UK or from England over 200 years ago. 200 жылда, яғни ең алғашқы Австралия жеріне келген адамдардан бастап, 200 жыл бұл UK, яғни Ұлыбританиядан келген адамдардан бастап, 200 жылға жуық Австралия жері жеке меншікте болды. Бізде қазіргі таңда ондай ешқандай группа, немесе ондай жердің жеке меншікке берілуіне қарсы шығып тұрған адамдардың тобы ешқандай жоқ. Жақсы, Шон, келесі сұрақ менен, соңғы сұрақ сонымен бітіреміз, болды. Мына жерде бізде көбісі бізді қорқытады ғой, жер жеке меншік болмасын деп. Соны айтшы, бізді қорқытушылардың бір главный аргументі. Біз Палестина мен Израиль сияқты жерімізді басқа біреу жаулап алады дейді. Сол туралы не айтасың? Айтшы бірден, егер айтқың келсе, айтқың келмесе айтпай-ақ қой. Қайтадан сұрағыңызды формулировкасын дұрыстап жібересіз, мен түсінбей қалдым. Қара, біздегі формулировка. Бізді қазір елдің ішіндегі жеке меншікке қарсы топтар бізді жеке меншікті қолдайтындарды қорқытады, елді қорқытады. Қазақстанның жері Палестина мен Израиль сияқты болады. Израиль сияқты бір мемлекет Қазақстанның ішінен тағы бір мемлекет ашып алады, жерді сатып алады деп қорқытады. Сол туралы не айтасың? So here are two parties. One party says, okay, give the land ownership for the people, individuals or companies who's in Kazakhstan. And the second group of people tends to believe that if we give the land ownership, someone will come over and conquer the country, like in the case of Israel and Palestine. So what would you think about it? It is hard to let me put this another way. Бұл менің сұрағым емес, бұл анда Facebook'та жазып атқанның сұрағы. Түсін мені, мен бұндай сұрақ қоймас едім. It's not the question of the Алмасбек. It's someone asked from Facebook and he wants to know. Yep. So there is nothing more powerful than owning your own land and defending your castle. Өзіңнің жеке меншіктегі жеріңді иеленуден мықты күш жоқ, яғни өзіңнің, былайша айтқанда, өзіңнің замығыңды иеленуден меншік иесінен ешқандай артық ештеңе жоқ. Ешқандай артық ештеңе жоқ. Okay, go on. So many individuals owning land and defending together is a very powerful defense
against takeover of land, and that is shown all through history. Тарихқа сүйенсек, яғни жеке меншіктегі жерлер, жеке меншігі бар жер адамдар бірігіп өз жерлерін қорғайтын болса, бұл жерлерді ешкім ала алмайды. The role of government should be to put into place rules about who can own land and how investors from other countries or outsiders interact with landowners in a country. So the government's role should be to develop laws and enact laws to be able to protect the ownership of land subject to what the people want to achieve. Could you repeat, because I couldn't get it? Yeah, sorry, I wandered a little bit. So the role of government in land ownership should be to develop laws that enable the majority of land to be managed for the interests of the country. So it should be the government make a law that the land should be managed by the individuals or individual companies in the country, right? So not quite. So the government should protect the land from outside threats. So it should prevent. It should enact laws that prevent outside investment coming in to take control. But it shouldn't necessarily own the land itself. It is better off being an administrator and a regulator rather than being an owner. Мемлекеттің жерге қатысты рөлі былай болу керек деп ойлаймын. Яғни мемлекет жерді өз жеке меншігінде иеленбей, яғни белгілі бір ішіндегі адамдарға беріп, бірақ сырттан келетін инвесторларға қатысты заң қойылу керек, яғни қатаң заң қойылу керек. Егер сіз сырттан келсеңіздер, сол жерді иелену үшін сіз белгілі бір заңдық процесстерден өтіп барып істейсіз. Ал іштегі жердің иелігіне байланысты мемлекет тек қана администратор, яғни үстінен қараушы, регулятор болып отыру керек, бірақ ни в коем случае, яғни жерді өз иелігінде ұстамау керек. Рахмет. Шон, саған міне бізде 80 адам Фейсбукта қарап отырмыз. Жағы 30 адамға жеткілікті болды жаңағы. Ютубтағылар бар. Әйтеуір барлығы айтқан әңгімені тыңдады. Саған көп рахмет. Сен өзің біліміңмен әрқашанда бөлісіп тұрасың. Сондықтан үлген дұғай рахмет. Алла бұйыртса, тағы Қазақстанға келгеніңде бізден енді бір 5 бармақ, басқа енді ештеңе жасай алмаймыз. Жақсы ма? Рахмет. Sean, thank you for your paying time and paying attention for us, because it's really, we really appreciate your experience that lasts for a long time, and we hope that you will visit Kazakhstan again, and we'll be waiting you with Beshparmak. So, thank you, Sean. Thank you. Thank you very much. God bless you, Sean. Құрметті қауым, енді осы жиналысымыздың бұл жердегі біреуді жамандау, біреуді жақтау, біреуді көрсету емес. Негізі әлемде қандай дүние бар екен, Австралияда қандай дүние бар екен, сонымен таныстыру еді. Онда ғой жаңағы 9 сөздің түйірі, жаңағы Абайдың сөзімен бітіргім келеді. Өткен жолы да осыны оқыған едім. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті омыртың. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май болып екі ұртың. Жақсы мен жаманды айыра білсе екен деген ой. Тек қана сол мақсат, басқа одан ештеңе жоқ. Жақсы ма, барлықтарыңызға да рахмет.
біз бұны бітірмейміз, біз әлі басқа да осындай эксперт шақырамыз, басқа елдерді шақырамыз, Ұлыбританияны шақырамыз, Канаданы шақырамыз. Өйткені ол елдерде де жекеменшік жоқ деді ғой. Анық қанығын білеміз. Ұнаса Фейсбукта, Ютубта лайк басыңыздар, рахмет, жазылыңыздар. Сіздерге деген құрметпен Алмасбек, әр қазақ бай болсын, бай болыңыздар. Жер иесі болыңыздар. Әрбір қазақ жердің иесі болса, сонда бай боламыз. Көрдіңіздер ғой, 160 гектар жер, $3 миллион. Қазақ сонда бай болды. Рахмет, Шон. Рахмет барыңызға. Thank you very much. God bless you, Sean. God bless you, Sean. Rachmет. Thank you, Sean. See you soon. Thank you.